8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңда семейлік алтын құрсақты аналар алтын және күміс алқа төс белгілерімен марапатталды. Бұл жолы 7 бірдей батыр анаға қошемет көрсетілді. Олардың екеуі алтын, қалғаны күміс алқа егер атанды. Енді олар үкіметтен ай сайын 10 мың теңге мөлшерінде жәрдемақы алатын болады. Бүгінде семейдегі мұндай көп балалы аналардың саны 2080-ге жетіп отыр. Мереке алдында марапатталған аналардың ішіндегі ең жасы Жанар Өміртаева 39 жастағы келіншек 6 қыз бен 1 ұлды дүниеге әкелді. Балаларының ең үлкені 16-да болса, кенжелері егіздер 1 жасқа енді толыпты. Мен аналарға айтатыным, енді қорықпа, енді осы еліміздің уақытында осы баланы дүниеге әкелгендер дұрыс, енді 1-2 баланы шектелмей. Барлық қазақстандық аналарды әйел затын 8 март халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Қазақ атамыз айтады ғой, әйел бір қолымен бесік тербесе, екінші қолымен әлем тербеген дейді. Осы аналарымызға зор денсаулық, мол бақыт, үйлеріне қуаныш, әрқашан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегім келеді.